Каталонияда аймақтың Испаниядан тәуелсіздік алуын талап еткен ел жұрт ереуілге шықты. Оған ұзын саны 540 мың адам қатысқан. Халық аймақтың келесі жылдың соңына дейін Испаниядан бөлініп шығып, оңаша отау түгеріне сенім артып отыр. Тақырыпты тілшіміз Жұлдыз Атагелдиева сабақтайды. Каталонияның ұлттық күнін атап өтуге ағылған жұрт биылғы шараның соңын ереуілге ластырып жіберді. Қолына қызыл-сары жала ұстаған халық Каталония әнұранын шырқады. Жергілікті тұрғындар бұл мәселені 2012 жылғы экономикалық дағдарыстан кейін жиі көтеретін болған. Өйткені Испанияның жалпы ішкі өнімінің 1/5 бөлігі Барселонаға тиесілі. Алайда халық Мадрид бөлетін қаржының мардымсыз екенін айтып шағымдануда. Әрине, біз Каталонияны Испаниядан тәуелсіздігін қалаймыз, алайда Мадрид билігі оны мойындамайды деп ойлаймын. Сол себепті егемендігімізді бір жақты тәртіпте жариялауымыз керек. Бұл біз үшін маңызды қадам дегенімізге жетпей қоймаймыз, тәуелсіздігіміз үшін аянбай күресеміз. 2015 жылы Каталониядағы билік басына аймақтың Испаниядан бөлінуін жақтаушы саясаткерлер келді. Олар 2017 жылдың соңына дейін діттегенімізге жетеміз деп отыр. Соған қарамастан Каталония парламентінің еуроода құрамынан шыққысы жоқ. Халықтың пікірі де осыған саяды. Мен Еуропада туып өскеніме қуаныштымын және солай қала берсе деймін. Біз өзімізді британдықтармен салыстырмаймыз. Олардың Брекзитті қолдап дауыс беруіне өзіндік себептері болды. Жалпы сарапшылардың айтуынша, Каталония тұрғындарының 48% оның Испаниядан тәуелсіздігін қолдайды екен. Бұған дейін бірнеше рет аймақтың Испаниядан бөлініп шығуы туралы референдум өткенде болатын. Алайда Мадрид оның қорытындысын мойындамай келеді. Жұлдыз Атагелдиева, Мақсұт Меделханов, Хабар 24.